Саламатсыздар ма құрметті көрермендер. 9-шы сынып математикадан емтиханда келген есептерді талдап көрейік. Және 15 есеп болды. А бөлімі бұл бөліміне бөлінген. А бөлімінде 10 есеп болды, ол тест түрінде. Және бұл бөлімінде 5 есеп берілді, шешу жолын көрсету керек. Және 5 нұсқада келді. Бұл екінші нұсқасы, бірінші нұсқаны талдауы осы каналда бар. Және де басқа нұсқаларын талдауы болады. Әр есепке жеке-жеке тоқталайық. Бірінші есеп. А бөлімі. Өрнектің мәнін табыңыз. Тең деп жаластыра берейін. 27-ні біз 9 көбейту 3 деп жазсақ болады. Сонда 9-дан түбір алдына 3-ті шығарып жіберсек болады, өйткені 3-тің квадраты 9-ға тең. Ұқсас мүшелерді біріктіретін болсақ, алдында коэффициенттер қосылады, мұнда 3 бар, мұнда минус 1 бар. 3-ке минус 1-ді қоссақ 2 болады, немесе 3-тен 1-ді азайтсақ 2. 2 түбір асты 3. Демек дұрыс жауабы О жауабы болады екен. Екінші есеп, санның стандарт түрде жазыңыз. 0,039. Сонымен жазайық. Және стандарт түрдегі сан бірінші көбейткіш. 1 мен 9-ның арасындағы сан болу керек. Демек өтірді біз 10-ға қартай 2 цифр жылжытамыз. Демек 3,09 көбейту. 10-ның және дәрежесін жазуымыз керек. Біз өтірді 10-ға жылжытқандықтан 1-2 цифр, демек минус 2 дәрежесі болады. Егер солға жылжытсақ 10 дәреже болатын еді. Енді осы жерде дұрыс жауабы А жауабы екен. Үшінші есеп, төмендегі диаграммада бір фирманың 3 күндік саудасының нәтижелері көрсетілген. Фирманың ең аз пайдасы қанша екенін анықтаңыз. Сонымен көкпен кірісі белгіленген екен, және шахмат түрінде шығысы белгіленген. Пайда дегеніміз кіріс пен шығыстың айырмасы. Бірінші күнде біз 30-ға келіп тұр екен, және шығысы 15, 30-дан 15-ті азайтсақ, демек пайдасы 15 бірлік болған екен. Екінші күнде 25-ке келіп тұр кірісі, шығысы 15. 25-тен 15-ті азайтсақ 10 болады. Және үшінші күнде 45 болған екен, кірісі, шығысы 15. 45-тен 15-ті азайтсақ 30 болады пайдасы. Бұл жерде бізде ең пайда 10 екені көрініп тұр екінші күні болған. Демек дұрыс жауабы С жауабы болады. Төртінші есеп, төртке қалдықсыз бөлінетін барлық натурал сандардың жалпы формуласын көрсетіңіз. Төртке қалдықсыз бөлінетін натурал сандар, ол еселі сандар болады төртке. Бұл жерде Е жауабы екені көрініп тұр. Егер Е-нің орнына бірден бастап натурал сандарды қоятын болсақ, бірді қойсақ 4 болады, екіні қойсақ 8 болады. 3-ті қойсақ 12 болады, бәрі 4-ке бөлінеді. Бесінші есеп, өрнектің мәнін табыңыз. Есептеп табайық. 3-тің 3 дәрежесі, 3-ті өз-өзіне 3 рет көбейтеміз. 2 рет көбейтсек 9, 3-үшін 9, тағы 3-ке көбейтсек 27. 3-тің 0 дәрежесі, кез келген санның 0 дәрежесі 1-ге тең, демек жауабы 27 болады. Ол да жауабы. Келесі 6-шы есеп. Маусым айының 1-ші аптасындағы ауаның апталық орташа температурасының гистограммасы берілген. Берілген гистограмма бойынша өзгеріс ауқымын көрсетіңіз. Сонымен 1 мен 7-ші маусымға дейін температуралар берілген екен.
өзгеріс ауқымы дегеніміз үлкенінен кішісін азайтуымыз керек. Енді бұл жерде ең биігі көрініп тұр 1 маусым күні 28 градус болған екен. Және ең азы 3 маусым күні 24 болған екен. Демек 28-ден азайтамыз 24-ті 4 градус болады екен сол кезде. Өзгеріс ауқымы. Бұл бізде С жауабы дұрыс жауап. Жетінші есеп, Y-тің 2x куб функциясының графигіне тиісті нүктені көрсетіңіз. Оны табу үшін біз бірінші тұрған координатасы X, екінші тұрған координатасы Y. Біз X-тің орнына бірінші тұрған координаталарды қойғанда, екінші тұрған координата Y шығу керек. Сонымен анықтап көрейік, демек біріншісінде біз x тең 1 дейміз, y-ті есептеп табамыз. Формулаға апарып 1-ді қоямыз. Сол кезде 2 көбейту 1-дің кубы, 1-дің кубы 1-ге тең, 2-ні 1-ге көбейтсек 2 болады демек. 1-де 2. Бұл демек дұрыс жауап екен. Қалғандарын тексермей ақ қойсақ болады. Бірақ түсінікті болу үшін мен тексеріп шыға салайын. X тең 2 болса, Y тең 2 көбейту 2-нің 3 дәрежесі. 2-нің 3 дәрежесі 8, 8-ді 2-ге көбейтсек 16. 2-ні қойғанда 16 шықпады. Демек бұл біздің функцияға тиісті нүкте емес. Келесі нүкте X тең минус 1-ді қоятын болсақ, егер Y тең болады, 2 көбейту минус 1-дің 3 дәрежесі. Минус 1-нің 3 дәрежесі минус 1-ге тең, 12-ге көрсек минус 2. Демек минус 1-де минус 2 болу керек. Бізде минус 1-де 2, демек бұл нүктеде тиісті емес екені көрініп тұр. X тең минус 2 дейтін болсақ, Y-ді есептейік. 2 көбейту минус 2-нің 3 дәрежесі. 2 минус 2-нің 3 дәрежесі минус 8. 2-ні минус 8-ге көрсек минус 16. Екінші координатамыз шықпады. Ені де тексере салайық, x тең 2 десек, y тең болады. 2 көбейту 2-нің 3 дәрежесі, 2 көбейту 2-нің 3 дәрежесі дегеніміз 8. 16-ға тең. Ал бізде минус 16 деп тұр, бұл да демек тиісті емес. Бізде біріншісі 1 дестен тиісті болып шықты, осыны көрсетсеңіздер жеткілікті, қалғандарын жазбай қойсаңыздар болады. Және тест болғандықтан дұрыс тапсырманы белгілесек те 1 балл болып саналады. Сегізінші есеп, квадрат теңдеудің түбірлерін көрсетіңіз. Квадрат теңдеу берілген, осының түбірлерін табуымыз керек. Және мен вет теоремасын қолданамын. Оқулықта бізде келтірілген квадрат теңдеу деп берген. 8-ші сыныпта x квадрат плюс px плюс q тең 0. Келтірілген квадрат теңдеу дегеніміз x квадраттың алдында коэффициент 1-ге тең. Осы келтірілген квадрат теңдеудің түбірлері қосындысы x1 қосу x2. Егер түбірлері бар болса, ол минус p-ға тең болады. Және x1 көбейту x2 ол бос мүше q-ға тең болады. Енді бізде Y деп тұр, демек Y1 қосу Y2 тең болу керек. Мұнда минус 6 деп тұр. Формулада минус по, демек минус 6-ға қарама қарсаң қаламыз. Ол плюс 6. Және көбейтіндісі Y1, Y2-нің бос мүше 5-ке тең. Және біз егер Y-тің орнына 1-ді қоятын болсақ, сол жағы 0 болады. 0-0-ге тең, демек 1 түбірі Y1. Ол бізде 1-ге тең екен, ал екінші түбірі көбейтіндісі 5 болғандықтан ол 5-ге тең екенін түсінікті. Сонда қосындысы 6 болады, демек минус 6 шығып тұр, көбейтіндісі 5 шығып тұр. Демек, бұл бізде E жауап екен, дұрыс жауап, 1-де 5 түбірлері.
тоғын шешіп, шексіз кеммелік геометриялық прогрессияның қосындысын табыңыз. Бізде оқылықта мынандай формула берілген, тоғызыншы сыныпта естен бір бөлінген бір минус q. Осы формуланы пайдаланамыз. Енді бізге q-ды табу керек. Q дегеніміз бізде b2 бөлінген b1 тең b3 бөлінген b2 тағы сол сияқты кете береді. B4 бөлінген b3. Осы формуланы пайдаланамыз. Және анықтама бойынша геометриялық прогрессия дегеніміз екінші мүшесінен бастап алдыңғы мүшесіне тұрақты бір санды көбейткенде шығатын сандар тізбегі. Демек бізде q 9 бөлі 27 дейік. B2 бөлінген b1-ді аламыз. 9-ға қысқартып жіберсек 3-тен 1-ге тең екен. Енді формулаға қойып табайық. B1 дегеніміз бізде 27. Демек 27 бөлінген 1 минус 3-тен 1 болады. 1-ді біз 3-тен 3-те ойлайтын болсақ, 3-тен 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 1-ді азайтатын болсақ, 3-тен 2 болады. Және 3 27-ге көбейтіледі. Мынандай 3 этаж болған кезде 27 3-ке көбейтіледі, бөлінген 2 болады. Сонымен көбейтейік. 3 7 21 ойша 3 2 6 ойдағымыз 81 бөлінген 2. Және бізде жауаптары ондық бөлшекпен берілген, демек ондық бөлшекке айландырайық. 81-ді 2-ге бөлсек 40.5 болады. Бұл бізде С жауап екен. Дұрыс жауабы. Оны шешіп, арифметикалық прогрессияда A1, A11-ге тең және A3, 27. Осы прогрессияның алғашқы 6 мүшесінің қосындысын табыңыз. Және оқулықта бізде арифметикалық прогрессияның алғашқы n мүшесінің қосындысы деп мынадай формула берілген. Sn тең болады. A1 қосылған An бөлінген 2 көбейтілген n. Немесе егер біз An-ның орнына An дегеніміз арифметикалық прогрессияның n-ші мүшесінің формуласы a1 қосылған n минус 1 көбейтілген d. Осыны қоятын болсақ a-ның орнына мынандай формула шығады. 2a1 болады. Қосылған n минус 1 көбейтілген d бөлінген 2 көбейтілген n. Осы екі формуланың бірін пайдалануымыз керек. Және бізде S6 тең болады. Егер бірінші формуланы пайдаланатын болсақ, A1 қосылған A6 бөлінген 2 көбейтілген 6, немесе екінші формуланы пайдаланатын болсақ, 2A1 қосылған мұнда 6-ны қойсақ, 6-тан 1-ді азайтсақ 5-ді бөлінген 2 көбейтілген 6. Демек бізге A1-ді анықтау керек, және D-ны, немесе D-ны тапсақ, A6-ны анықтап, алғашқы 6 мүшесінің қосындысын тапсақ болады. Демек, арифметикалық прогрессияның n-ші мүшесінің формуласын қолданып, теңдеулер жүйесін құрайық. Сонда бізде A1 тең болып тұр 11-ге, және A3 дегеніміз бізде A1 қосылған 2 d болады. Енді мұндай әкеліп біз екінші теңдеуге A1-дің орнына 11-ді, A3-дің орнына 27-ні қояйық. Сонда бізде 11 қосылған 2 d тең болады 27-ге. Осы жерден d-ны анықтайық. 2 d тең болады, демек 27 азайту 11, 2 d тең болады. 27-тен 11-ді азайтсақ 16
дана табатын болсақ, оны алтыны бөлеміз. 2-ге д тең болады, сонда 8-ге. Сонда мен екінші формуланы пайдалана салайын. Дана таптық, а1 белгілі. Демек, S6 тең болады. 2A1 деп тұр, демек, 2 көбейту A1-міз 11-ге тең. Қосу 5 көбейту 8 болады. Бөлінген 2 көбейтілген 6. 6 мен 2-ні қысқартып жіберейік ке, мұнда 1 қалады, мұнда 3 қалады. Мұнда 22, 8, 5, 40, 40-қа 22-ні қоссақ, 62, оны көбейтеміз 3-ке демек. 60-қа көбейтсек 180, 3-6, 186 екен. Бұл бізде А жауап екен, дұрыс жауабы. Келесі 11-ші есеп және бұл Б тобы екен, мұнда біз шешуін көрсетуіміз керек. Екі ойын сүйегі лақтырылды, ойын сүйектерінің жоғарғы жағында шыққан сандардың қосындысы 7 болу ықтималдығын тағыңыз. Сонымен шешуі. Оқулықта мынандай формула берілген. П-дан А, демек А оқиғасы Н-нан М болады. Н дегеніміз барлық мүмкін нәтижелер, ал М дегеніміз бізге қолайлы нәтижелер. Соларды анықтайық. Н дегеніміз ойын сүйегінде бізде 6 жағы болады. Бірден 6-ға дейін нөмірленген. Демек 6 көбейту 6 болады. 36. Барлық мүмкін нәтижелер. Енді бізге қолайлы нәтижелерді анықтайық. Енді бізге кел 1 түссе, қосындысы 7 болу үшін 6 түсу керек екінші ойын сүйегінде. Демек 1-де 6 болады және керісіншеде 6-та 1 болуы мүмкін. Біріншісінде 6 түседі, екіншісінде 1 түседі. Және егер 2 түссе, біріншісінде, екіншісінде 5 түссе, қосындысы 7 болады. Керісіншеде 5-те 2 болса да бізге қолайлы нәтиже болады. Егер 3-ті қоятын болсақ, біріншісінде 3 түссе, екіншісінде 4 түсу керек. Немесе 4-те 3 болу керек. Және егер келесі 4-те 3-ті жаздық, 5-те 2-лерді жаздық, басқа бізде нәтиже болуы мүмкін емес, демек М бізде тең болды 6-ға. Енді ықтималдығын табатын болсақ, 36-дан 6 болады демек, және 6-ға қысқартып берсек, 6-дан 1 болады. Демек жауабы П-дан А оқиғасы тең болады 6-дан 1-ге. Келесі 12-ші есеп, x квадрат минус 2x минус 1 теңдеуінің түбірлерінің квадраттарының қосындысын вет теоремасы арқылы табыңыз. Шешуі. Сонымен бізге берілген теңдеу x квадрат минус 2x минус 1 тең 0. Енді вет теоремасын қолданатын болсақ, бізде x1 қосу x2 тең болу керек. Мұнда минус 2 тұр, қарама қарсыдан қолмен аламыз, 2-ке тең болу керек. Және x1 көбейту x2 бізде тең болу керек. Бос мүше минус 1-ге. Енді демек, түбірлерінің квадраттарының қосындысын табу үшін мен бірінші теңдеудің мүшелеп екі жағында квадраттайын. Сонда біз x1 қосу x2-ні квадраттаймыз, және 2-ні квадраттаймыз. Ал екінші теңдеуді мүшелеп 2-ке көбейтіп жіберейін, оң жағында, сол жағында, сол кезде бізде 2x1 x2 тең болады, минус 2-ке. Енді біріншісін квадраттағанда бізде x1 квадрат, 2 мүшесінің қосындысын квадрат қосылған 2 еселенген бірінші мүше мен екінші мүшенің көбейтіндісі, 2x1 x2 қосылған x2-нің квадраты тең болады 2x4-ке. Екіншісін өзін жазайын, 2x1
2 тең болып тұр, минус 2. Енді біз бірінші теңдеуге апарып, 2x1, x2-ні орнына минус 2-ні қояйық. Сонда бізде x1 квадрат минус 2 қосу x2 квадрат тең болып. Осыдан бізде x1-дің квадраты қосылған. x2-нің квадраты минус 2-ні ауыстырамыз. Қарама-қарсыдан оның 4 қосу 2 болады. Сонда x1 квадрат қосу x2 квадрат тең болады 6. Бізден сұраған түбірлерінің квадраттарының қосындысы біз таптық. Демек жауабы x1 квадрат қосу x2 квадрат тең болады 6-ға. Оның үшін шесеп теңсіздікті шешіңіз. Теңсіздікті шешу үшін мен түбірлерін табайын. Алымында бөлімде. Алымның түбірлерін табайын. Ол үшін 0-ге теңестірім. X квадрат минус 7x плюс 6 тең 0. Вет теоремасын қолданайын. X1 қосу X2 менде 7 болу керек. Және X1 көбейту X2 тең болу керек 6. Мына жерде біз 1-ді қойсақ, 0-ге айналатын түсінікті болып тұр. Демек осы жерде X1-ді 1 деп аламыз. X2 көбейтін 6 болу керек. 6-ны 1-ге көбейтсек 6 шығады. Демек екінші түбір 6 болады. Және мүмкін мәндер жиыны бізде. X плюс 3 тең болмау керек 0-ге бөлімі. Сонда X тең болмау керек минус 3 екені түсінікті. Осы сандарды 1, 6, минус 3 сандарын сандық сәуледе, сандық түзуде белгілеп шешімдерін табамыз. Және көбейткіштерге жіктеп жаза салайын, бізге таңбаларын анықтау оңай болады сонда. Алымына демек мен x минус 1 көбейтілген x минус 6 деп жазсам болады. X плюс 3 үлкеніне тең 0. Және мұнда шешу деп жазуымыз керек. Шешу етін бұл. Сонымен координаталық түзуді сызайын. Ең кішісі бізде минус 3, сол жағына белгілеймін демек. Және боямай мүйткені минус 3. Біздің шешімдерге кірмейді өйткені бөлшектің бөлімі 0-ге айналмайды. Және бізде теңсіздігіміз қатаң емес. 1 мен 6-ны демек бояймыз. Біздің шешімдерге кіреді 1 және 6. Бірінші сол жағының таңбасын анықтайын. Мұнда минус 4-ті қоятын болсақ. Әшін таңбасын анықтасақ болды. Қаншада сан шығатыны маңызды емес. Мұнда минус болатын түсінікті. Мұнда да минус болады. Минус пен минус плюсті береді. Және минус 4-ті қойсақ, бөлімін минус қайналайын деп тұр. Плюсті минусқа бөлсек, минус болады демек таңбасы. Минус 3 пен 1-дің арасында бір санды қояйық. 0-ді қойған ыңғайлы. Мұнда минус пен минус плюс. Мұнда да плюс шығады. Демек плюсті плюсқа бөлсек, мұнда плюс болады. 1 мен 6-ның арасына 5-ті қоятын болсақ, бірінші жақшамыз бізде оң сан шығайын деп тұр. Мына жерде минус, плюс пен минус минусты береді. Бөлімі плюс, минусты плюсқа бөлсек минус. 6-ның оң жағынан 7-ні қоятын болсақ, алымы плюс, бөлімі де плюс. Демек плюсті плюсқа бөлсек плюс болады таңбасы. Бізге керегі плюс аралықтар.
Осы біздің шешім болады. Демек жауабын жаза аламыз. Жауабы x тиісті болады. Минус 3 жақ боялмаған жай жақша болады. Минус 3-тен 1-ді қосалғанда қаралық тік жақша болады. Өйткен 1 боялған 1 гу 6 боялған нүкте етін бізде тік жақша болады. 6-ны қосалғандағы 6-ты плюс шекстіке дейінгі қаралық болады демек. Он төртінші есеп өрнек берілген өрнегінің альфа тең 4-тен пи болғандағы мәнін табыңыз. Соның шешуі альфа бізде 4-тен пиға тең өрнегіміз тұбырасты 2 синус 2 альфа көбейтілген косинус минус альфа бөлінген тангенс альфа қосылған 2. Сонымен альфаларын орнына 4-тен пиді қоямын. Демек тұбыр астында 2 көбейтілген синус 2 көбейтілген 4-тен пи альфа орнына және көбейтілген косинус минус 4-тен пи. Және тангенс 4-тен пи қосылған 2. Мұнда 2 мен 4-ті қысқартып жіберсек болады 2-ге, мұнда 2 қалады демек. Сонда бізде түбір астында 2 синус 2-ден пи болады. Мұнда минусты жойып жіберсек болады, өйткені бізде косинус жұп функция. Демек косинус 4-тен пи бөлімінде тангенс 4-тен пи плюс 2. Бұл бізде кестелік мәндер, кестеден мәндерін қоя саламыз. Түбір астында 2 көбейтілген синус 2-ден пи дегеніміз 90 градус. 90 градуста мәні 1-ге тең. Косинус 4-тен пи дегеніміз 45 градуста мәні 2-нен түбір астында 2-ге тең. Тангенс 4-тен пи дегеніміз 45 градуста тангенстің мәні 1-ге тең. Осы өрнекті есептеп табайық. Түбір асты 2 мен түбір асты 2 2-ні береді. 2-ні 2-ге бөлсек 1 болады демек. 1-ге 2-ні қоссақ 3. Демек өрнектің мәні 3-тен 1-ге тең болды. Жауабы 3-тен 1 екен. Он бесінші есеп, 2 бригада бірігіп 12 күнде ағаш егіп бітіреді. Бірінші бригада бұл жұмысты жалғыз өзі екіншіге қарағанда 12 күнге ерте бітіретін болса, әр бригада жеке-жеке жұмыс істегенде осы жұмысты қанша күнде аяқтайды? Сонымен шешуі. Сонымен бірінші бригада бар бізде. Және екінші бригада бар. Және екеуі бірігіп 12 күнде бітіреді. Және бізге бірінші бригада бұл жұмысты жалғыз өзі екіншіге қарағанда 12 күн ерте бітіреді. Біз екінші бригаданың уақытын т2 дейтін болсақ, x күнде бітірсін. Ал біріншісінікі т1 болса, 10 күн ерте бітіреді, демек x минус 10 күн болады. Және екеуі бірігіп т дейтін болсақ 12 күн. Сонда бізде т1-ден 1 қосылған т2-ден 1 тең болу керек, т-дан 1 болады.
Енді осы жерге әкеліп, тыбырты екі тының мәндерін қояйық, сонда бізде теңдеу шығады. X минус 10-нан 1 қосылған X'dan 1 тең 12'den 1. Сол жағын ортақ бөлімге келтірейін. Және бізде мүмкін мәндер жиыны. X тең болмау керек. 10'ға және X тең болмау керек. 0'ге. Өйткені мұнда x'ның орнына бар 10'ды қойсақ, 1'ді 0'ге бөле алмаймыз. 0 болып кетеді. Санды 0'ге бөлу анықталмағандық. Мұнда да 0 қойсақ, 1'ді 0'ге бөле алмаймыз. Ортақ бөлімге келтіретін болсақ, 2 бөлшектің бөлімінің көбейтіндісі ортақ бөлім болады. Сонда x минус 10 көбейтілген x болады. Мұнда демек толықтауыш көбейткіш x болады, мұнда x минус 10 болады. Сонымен көбейтетін болсақ x болайын деп тұр. Қосу x минус 10. Тең 12'ден 1. Және пропорцияның негізгі қасиетін пайдаланайық. Шеткі мүшелерін көбейтінсе, ортаңғы мүшелерін көбейтісіне тең. Бірінші ортаңғы мүшелерін көбейтейін, және жақшаны ашып жіберейін бірдесінен. X-ді X-ға көбейтсек, X квадрат, оны 1-ге көбейтсек, X квадрат болады. Және минус 10X, 1-ге көбейтсек, минус 10X болады. Тең болады. Мұнда X-ді X-ға көбейтсек, 2X, 2X-ді 12-ге көбейтсек, 24X болады. Минус 10'da 12'ye koyduk 120. Sol jaha köşüreyim bärin. X kvadrat minus 10x minus 24x plus 120 teng 0. Kısas müşelerde biriktirik. Sonda x kvadrat minus 34x plus 120 teng 0. Және түбірлерін табамыз, дискриминантты пайдаланып тапсақ болады, немесе виет теоремасын қолдануға болады. Мен виет теоремасын қолданайын. X1 қосу X2 бізде тең болу керек 34-ке. Және X1 көбейту X2 бізде тең болу керек 120-ға. Енді осы жерден көрініп тұр. Көбейтіндісі 120 болатын бізде 30 бен 4-ті көбейтсек. Және қосындысы да 34 болайын деп тұр. Демек осыдан бізде x1 тең болып тұр. 30-ға дейік. Және x2 тең болып тұр. 4-ке. Енді бізде осы 30 бен 4-тің бірлесін жауап ретінде алуымыз керек. 4-ті аламаймыз. Өйткен бізде 4-ті мұнда қоятын болсақ, 4-тен 10-ды азайтсақ, теріс сан шығып кетеді. Демек 30-ды аламыз. Сонда бізде t2 30 күн болады. Енді t1-ді табу үшін 30-дан азайтамыз 10-ды, 20 күн болады демек. Енді жауабын жазсақ болады. Жауабы сонымен бірінші бригада жалғыз өзі істесе 20 күнде бітіреді. Т2 екінші бригада жалғыз өзі жұмыс істесе 30 күнде бітіреді жұмысты. Сонымен берілген есептерді шығардық. Тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.